Жалғастырамыз. Бүгін жұмысшы мамандықтар арасында өткен World Skills байқауының жеңімпаздары марапатталды. Бәсекеге 18 бен 22 жас аралығындағы жастар қатысып, 30 кәсіби біліктілік бойынша бақ сынасты. Осылайша 4 күнге созылған жарыс өз мәресіне жетті. Көп ішінде кімдердің топ жарғанын әріптесім айтып берсін. World Skills байқауына жалпы саны 300-ден аса студент қатысты. Олардың бірі құрылыс саласына машықтанса, енді бірі қолынан бал тамған аспаз. Компьютердің тілін білетін болашақ IT мамандармен қонақ үй әкімшісіне дейін додада бақ сынады. Олар 4 күн бойы бар білгенін қазылар алқасына паш етті. Енді міне еткен еңбектің жемісін көріп отыр. Бірінші орын алғаннан кейін бір үлкен бір сенімділік пайда болады екен. Өзіме қатты қуаныштымын, мен ойлаған жоқпын негізі бірінші орын аламын деп. Қатты қобалжып тұрмын шыны керек. Аспаз ісі бойынша байқауда бақ сынаған жалғыз ұл Саят Тоқтархан да топ жарам деп ойламаған. Бірақ өзіне деген сенімділіктің арқасында талай қызды шаңғаптырды. Біздің мамандықта қатысты 16 қатысушы, сол 16-ның ішінен енді мен бірінші орын алдым, мен оны ойлаған жоқпын. Ең алдымен уайымдамау керек, өзіне сену керек, ең алдымен дайындалу керек. Осы тұста байқау қаншалықты әділ өтті деген заңды сауал туындайды. Түрлі мамандық бойынша сайысқа түскен қатысушыларды сол саланың қыр-сырын меңгерген сарапшылар бағалады. Әрі электронды бағалау жүйесі енгізілген. Осы 2018 жылғы чемпионатқа біз сарапшыларымыз бар, қорытынды есебін шығаратын, бағалайтын. Жалпы бағалау есебін біз CIS бағдарламасы арқылы жүзеге асырып жатырмыз, халықаралық бағдарламаға сәйкес. Онда барлық істеген жұмыстары, сапалылығы, немесе уақыт көрсеткіштері бәрі объективті түрде бағаланады. Ешкімге бұрмалап, ешқандай көмек көрсете алмайды. Ұлттық байқауда топ жарғандар енді әлемдік чемпионатта ел намысын қорғайды. Келер жылы Қазан қаласында өтетін додаға 18 бен 22 жас аралығындағы жеңімпаздар қатысады. Оларды марапаттау үшін World Skills Қазақстан қауымдастығының төрағасы, премьер-министрдің өзі арнайы келді. Бақытжан Сағынтаев келер жылдан бастап Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы қауымдастықпен бірлесіп жұмыс істейтіндігін жеткізді. Назерке Абдрахманқызы, Ерлан Наурызбаев, Самат Әубәкір, Хабар 24, Астанадан.